сирияның ракка провинциясындағы қарулы қақтығыс салдарынан жергілікті билік қырықтан астам мұнай мұнарасын өз бақылауын алды десе де содырлар кері шегінерде біразын жарып жіберген миналарды залалсыздандыру шарасы аяқталғаннан кейін мұнда жөндеу жұмыстары жүргізілуі тиіс жауынгерлер сондай ақ экстремистердің уысында болған газ кен орны мен екі сорғы станциясын да азат еткен айта кеткен жөн бұл провинцияның әкімшілік орталығы ракка қаласы шахар атшулы ирак пен Левант ланкестік тобының бейресми астанасы саналады қазір оны азат ету операциясы жүріп жатыр